Сәлем, эфирде топ-апта. Сіздермен бірге мен Қарлығаш және Алмас. Бүгін біз соңғы апталарда шыққан фиттермен бөлісетін боламыз. Әрине, алғашқысы ол Лимба мен Моргенштерн. Тректің атауы известным, барлық цифрлы платформалардан көріп, бағасын берсеңіздер болады. Мен ойымша Лимба осы жазда жағыжайға бармайтын сияқты. Неге? Өйткені әнші қазір үлкен ән жинағын дайындау үстінде, сондықтан қызу жұмысқа кірісіп кеткен. Білмеймін, тыңдармандарын көп күттірмеу үшін бе, немесе қызық болсын деді ме, әйтеуір әндерін біртіндеп шығарып жүр. Сондықтан назарларыңыз Мұхаммед Әліде болсын. Ты прости, я так устал быть известным, известным, известным. Ты прости, я так устал быть известным, известным, известным. Ты прости, я так устал быть известным. Ламба света алого лимонада, под капотом Сен-Лоран, Луи Прада. Голова там, где надо. На моем осталась помада. Окей, бей темного шоколада. В крови не пина колада. Окей, наша любовь до заката. Твоим слезам не верят эмираты. Не моя мисс, но мишан компли. На них кислится не как рубли. Что-то блестит, это не капли. Много переводов, но я не гоблин. Я хаваю диск, это не CD. Я гузы сани сосет, а говорю за зи. Я тебя не понимаю, ты меня пойми. Тағы ресей әншісі мен бірге фит жазып, үлкен альбом дайындап жүрген әртіс ол Доуз. Я айтпақшы, ол да өте белсенді. Жаз басталғалы әр айда бір-бір тректен шығарып жүр. Сондықтан өте қызық. Фидукпен жазған Ты әнін бірге есімізге түсірейік. По рукам, по коже, по венам моим. Не ищи похожих, себе отвердил. Унесли меня цветом моря глаза. Я не забывал закат, рассвет. Я зависаю, будто на тебя запрет. Каждый день я закрываю глаза. Сайда жеке өз басымды қаты таңғалдырған фиттердің бірі ол Әли Оқапов пен Ғалымжан Молданазардың бірге жазған белгі әні. Тарихы негізінде қызық, өйткені шынды айтсам осы әнді, яғни әннің аранжировкасын, яғни өңдеуін мен осыдан 5 жыл бұрын жасап қойғанмын. Тағы бір қоса кететіні, Мәди Әлиден кезінде мен айтайыншы осы тұрып деп сұраған кезде Әли бермей қойған еді. Сөйтсек осы уақытты күткен сияқты. Ал енді егжей-тегжейін біліп алдық, тыңдауға көшейік. Жуырда Айқын мен Эйзидің екінші фиті жарық көретін болады. Негізі Эйзиға бұл әннің сөзін жазып берші деп барысында шақырап, Эйзимен кездесті. Эйзи ақын ғой,
ақын болғаны кейін мына әнге сөз жазып берші деп дедім да, себебі ана жаңағы өтіп кетті әннің әніне жазылған сөзі ұнады да маған. Ол енді өзінше бір нелері, сөз буын, сөз сараптау қызықта, қосқаны рифмалары әдемі да, сондықтан жазайық деді, отырып жазды да, содан кейін білейін мына ән маған ұнап қалды, мен де айтайыншы, мен айтайыншы айқын ән деді. Бүгін біз айтқан күшті коллаборацияларды қосып алыңыздар плейлисттеріңізде, тыңдаңыздар және әртістерді қолдауды ұмытпаңыздар. Ал біз әдеттегідей экрандағы QR код жайында естеріңізге сала кетейік. Кодты сканерлеп, сіздер Samsung сайтынан біздікіндей күшті телефондармен тағы басқа электронды девайстарды сатып ала аласыздар. Ол үшін үйден шығудың қажеті жоқ. Сондықтан асығыңыздар, тіркеліңіздер, көріңіздер. Біз сіздермен қоштасамыз. Сау болыңыздар!